Сенің жынды класстастарың. Апай, мына гүлді бүгін сізге сыйлайын деп едім. Оны кеше Айданаға беріп жатыр едің ғой. Просто Айдана жүрмейміз дейді, қайтадан алып алдым. Сонда әкел, бер. Мен жүремін, Айдана. Айдана. Е, мал, а че, Мақпал, кеше ешкім сыйлық бермеді ма, не? Мал. Сенің қызың ғой, сен беру керек. А, иә, ренжімеші, потом мен кеше ауырып қалдым. Сыйлық. Однажды Пабло Пикассо. Мал, неғып күліп жатрсың? Пикассо деген не екенін білмейсің ғой сен. Сол білмегесін күліп жатырмын ғой. Пикассо. Пика. Пико. Медет, сен орыс тілден 3-ке шығасың. Ой, почему, аға? Я же знаю на русском. Жарайды, онда сен 4-ке шығасың. О, аға, я же знаю все падежи, именительные, существительные, слова, все Болды. знаю. Болды, болды, мейлі, сен 5-ке шығасың онда. Рахмет, ағай. Асқар, сен 3-ке шығасың. Па, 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 слава. Шүкір, аға, 3-ке. 3-ке шүкір. 2 демегеніңізді айтыңыз.